биыл жарты жылда отандық банктер 1 триллион теңгеден астам табыс тапқан. Кірістің артуы жұмыстың нәтижелі жүргізілуінде емес. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені жоғарғы деңгейде ұстап тұрғандықтан олар осындай мол пайдаға кенеліп отыр. Сондай-ақ, нақты секторға берілетін несие азайып, тұтыну кредиті көбейгендіктен халық қарызға батып жатыр. Биылғы жолдауында президент жұмыссыздық, табыс, жалақы, баға, салық, инфляция секілді күрделі мәселелерге ден қойды. Әрі шешу жолдарында нақтылап берді. Нам предстоит осуществить перезагрузку макроэкономической. Біз макроэкономикалық саясатты қайта қарап жаңартуымыз керек. Менің 2019 жылы 500 мың азаматтың кепілсіз несиесін кешіру туралы шешімім және жақында қабылданған жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң мәселені біршама реттеді. Бірақ ахуалды бір жола түзеу үшін жаңадан жүйелі шаралар қабылдау қажет. Сонымен қатар азаматтардың қаржы сауатын арттыру өте маңызды. Президент тұтынушылық мақсатта несие алатындардың көбейіп бара жатқанын алаңдаулы. Сондықтан үкіметке халықтың қаржылық сауатын арттыратын жобаларды көбейтуді тапсырды. Бұл ретте Аманат партиясының қарсыз қоғам жобасын ерекше атап өту қажет. Халық банктің көмегімен осыны жүзеге асыра бастадық. Енді қазірдің өзінде 8 аймақта 40 мыңға жуық адамды оқыттық. Ол барып бір тренинг өткізе салу емес, әр адамның әртүрлі проблемасы бар кредитке байланысты. Соны басынан бастап, соңына дейін сопровождать етуді дейді ғой. Соңына дейін мамандар жеткізеді. Шағын және орта бизнесті қолдау, елге инвестиция әкелу де өзекті мәселе. Елдің өнеркәсіп саласына серпіліс беру үшін шетелдік және отандық инвесторлар алғашқы 3 жылда салықтан босатылмақ. Осылайша экономикалық өсімді 6-7% арттыру міндеттеліп отыр. Шағын және орта бизнес моделін қалыптастыратын болсақ, онда біз бірінші кезекте халықтың әлеуметтік жағдайын көтереміз. Былай айтқан кезде бір кәсіпорын ашылатын болса, сол кәсіпорын кем дегенде 10 адам, 15 адамды жұмыспен қамтамасыз ететін болса, ол жұмыссыздық мәселесін шешуге тікелей жауап береміз. Екіншіден, бізге келіп жатқан экспорттық тауарлардың орнын ауыстыратын импорттық тауарларға бәсеке болатын жағдай болу керек. Елімізде қазір 21 банк бар, бірақ экономикалық жобаларды бірнеше ірі банк қана қаржыландырады, яғни бәсекелестік жоқ. Бұл олқылықты түзету үшін шетелден сенімді 3 банкты әкелу ұсынылды. Инфрақұрылымдық үлкен жобаларға инвестиция беретін, кредит беретін шетелдік банктер, олар бізге өте пайдасын алып келеді. Бізде ақша бар, бірақ соны қайда жұмсаймыз дегенде проблемалар туындайды. Себебі енді экономикалық жобаларға кредит берудің тәуекелі өте жоғары, оны бір жағынан түсінеміз. Ол жұмыс жүріп кете ма, жүріп кетпей ма, сондықтан бізге сапалы экономикалық жобалар керек. Сол кезде ғана біздің банктер мысалы экономикаға көбірек қаржы құя бастайды. Бұдан былай аудандық әкімдіктер бюджетті өздері жасақтай алады. Өйткені президент аймақта республикалық бюджетке тәуелділігін бірте-бірте азайтуы керек деп есептейді. Біз онымен не ұтамыз? Мен осы жақында ғана Абай облысы, Абай ауданы Бірлік ауылында болдым. Сол жерге барған кезде бюджеттің тиімді пайдаланудың бір қарапайым ғана көрінісін көрдім. Ол жолдардың барлығы да асфальт төселген екен. Яғни ауылда бір қаланың жағдайлары, сервистері қалыптаса бастаған. Ауыл шаруашылығымен айналысатын азаматтардың төлеген бюджетінен түскен салықтың бір бөлігін ауылдың әкімі жол мәселесін шешуге жұмсады деген сияқты. Әлеуметтік үлкен мәселе туындады ма, ол өзінің қолындағы бюджетімен халықты кеңеске шақыра отырып, сол қаражатты тиімді игеруге мүмкіндігі бар. Келер жылдан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 85 мың теңгеге өседі. Көпшіліктің қуанғаны да осы жаңалық болды. Өйткені оның шарапатын 1 миллион 800 мың адам көреді. Ал жолдау жүктеген өзгеде міндеттер тездетіп жүзеге асуы керек. Өйткені жаңа экономикалық саясатта ұзақ мерзімді жоспар құруға болмайды.